Биыл мемлекет және қоғам қайраткері Қонысбек Қазантаевтың туғанына 100 жыл. Осыған орай Шиелі ауданында парасаты мен саясаты сай тұлға атты тандық конференция өтті. Онда тау тұлғалы азаматтың еңбекпен өрілген өнегелі өмірі насихатталып, ел игілігі үшін жасаған жарқын істері сөз болды. Сыр өңірінің дамуына сүбелі үлес қосқан азаматтар көп-ақ. Бірақ мемлекет және қоғам қайраткері Қонысбек Қазантаевтың орны бөлек. Ол 19-нда екінші дүниежүзілік соғысқа аттанып, шалындаған жастық шағын от пен өрттің ортасында өткізді. Ауылға оралысымен елдің еңсесін тіктеуге білек сыбана кірісті. Яғни 1945 жылдан бастап ел басқару ісіне араласты. Шиелі, Қармақшы, Жалағаш, Сырдария аудандарында жауапты қызметтер атқарып, өмірін туған жердің болашағын арнады. Кеңес кезінде экономикасы күйреген, шаруасы шатты аяқтаған аудандарды аяққа тұрғызды. Жаңа қатысы аудан тізгінің қолға алысымен әрбір кадрлердің алдына жоғары талап қойып, аса жауапкершілік жүктейді. Bir yılın içinde odanın kısaygan yerini tüzüp, töl oğlu nakanını zoğa koyup, mal basın arttırda zoğa kursetkişlerine kol yetiştirdi. Bu yetiştik kadrlarla talap koya bülü arkayı kese gerek. Əsiresi, benim əvşekim o kısını ağızdan tastamaydım. 1968 yılları Şiyle odanında Konsepik Kazantay Bağamız Odanlık Atkarı Komitesi'nin torağası bol kizmet atkarı jürgende bir neşe maşe jürs farmen tezisken bolsa gerek. Ойпырмай көзінде оты бар, сөзінде шоғы бар, тілінде оғы бар. Мұндай іскер азаматты өмірімде алғаш көрем деп тамсана айтқан есімде. Қонысбек Төрешұлы білім білігін, ақыл парасаты мен мол тәжірибесін ізінен ерген іні қарындастарына үйретіп, мемлекеттік қызметте мықты шәкірттер тәрбиеледі. Солардың қатарында елге белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Сейілбек Шоуқаманов, Сәмит Далдабаев, Алмагүл Божанова, Дариха Ахмағанбетова, Қожахмет Баймаханов, Шақай Бодықбаевтар бар. Қазантаевтың мектебінен өткен әрбір кадр тұлғаның тәрбиесін көргенін мақтан тұтады. Қонысбек аға жөнінде жасынан естіп өскен Қонышбек ағамен қызметтес болған 10 жылдай. Ол кісі жөнінде өте жақсы пікірдегі кісілердің бірі. Әкем аудан басшылары әңгіме болғанда өздерімен бірге жүрген кісілердің ортасында бірінші Қонышбекке айтатын. Ауыздан тастамайтын. Ол кісінің тынымсыздығын, талапшылдығын, әсіресе еңбек адамдарын барынша жақсы көретін, тілге тиек етіп отыратын. Өзі өте ертешіл болатын. Науқанның қызған шақтарында әр аптада кемінде 2-3 рет аралап келіп атқарылып жатқан жұмыстарды көріп риза болатын. Ол кісінің бір жақсы қасиеті жұмысқа көңілі толса, өзі істегендей көтерігі көңіл күйде болатын еді дейді әкем. Осылайша конференцияда Қонысбек Төрешұлының тынымсыз тірлігі туралы орамды ойлар мен құнды пікірлер айтылды. Бұл тек бір парасы ғана. Ұмытылмас іс, өшпес із қалдырған тұлғаның құрметіне алдағы күндері облыс орталығында конференция ұйымдастырылмақ. Елдос Асан, Бауыржан Қожамұратов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан.